Мақатаудан жастармен кезескен Ротан партиясы жасотан жастарған ата Атырау облыстық филиалының төрағасы Ринат Ғилажов бастаған ақпараттық топ елбасының қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдауы мен бес әлеуметтік бастамасын елдің игілігіне айналдыру мақсатында түсінік берді. Ақпараттық топ өкілдері елбасының жолдаулары мен мемлекеттік бағдарламалар аясында жастарды жігерлендіріліп, болашағына зор сеніммен берілген мүмкіндіктерге тоқталды. Ауыл жастарының еңбекпен қамтылып, қолжетімді баспанаға ие болуына кепіл болар тиімді бағыттарды зерделеп, қатысушылардың сауалдарына жауап берді. Жиынға қатысқан жастар 2019 жылы жастар жылы болып белгіленуде, елдің келешегіне деген сенім мен жауапкершіліктің жоғары екенін ұғынып, ризашылықтарын жеткізді. Осы кездесу барысында балаларға 7-20-25 бағдарламасымен таныстырды. Енді тиімді болады деп ойлаймын студенттерге. Бұл мәліметті мысалға мен де көп біле бермейтін едім, енді жақсы ұнап жатыр. Бағдарламаны ойланамыз, мүмкін сол арқылы үй алуға да болатынды мүмкіндігін көріп жатырмыз. Мысалға мен көбірек мән беріп қарағанымыз өзім мұғалімдік мамандық болғасын, өзімізге мұғалімге қатысты мәселелерді қарастырып жақсы тыңдадық. Ұнап жатыр жолдамадағы бастамалар, ұнап жатыр. Енді күтеміз, жақсы жаңалықтар болады деп, зарплатымызды көтереді деп жатыр, жалақымызды.